Assalamu alaikum bağırlar. Mineki 30 gündük, bulayınca etkanda challenge'ımız ayağına jetti. 30 gün boyu Kur'an'dağı oqiqalarda, paygambarların oqiqalarını ötken bolatınız. Öte ğibratka tolu oqiqalar. O kişilerin ömür bayanından baykasanızlar, köptegen paygambarların en jaqındarı dinge gelmeye koygan. İbrahim paygambardın tuğan akesi dinge gelmeye koydu. Nuh paygambardın əyeli men balası dinge gelmeye koydu. Süyüktü paygambarımız Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin ең жанашыр, ең жақсы көретін көкесі дінге келмей қойды. Олар бұл дүниеде қиналып, бір жағдайлар нашар болған жоқ. Тек қана иман берілген жоқ. Ал дінімізде айтылады, Алла байлықты кез келген құлына береді. Ал иманды тек қана сүйікті құлдарына береді деп. Бауырлар, біз бен сізге Алла Тағала өзінің ең құнды, тіпті пайғамбарлардың ең жақындарына бермеген өзінің махаббатын берді. Алланың осы махаббатына жауап берейік. Бауырлар, мен сіздердің дінге деген махаббаттарыңызды, құлшыныстарыңызды 30 күн бойы қатты сезіндім. Бірақ бұл махаббат, бұл вайб тек Рамазан айының емес, өміріміздің вайбы болсын. Ғалымдардың сөзі бар, өмірің Рамазан айы сияқты болса, өлімің айт сияқты болады. Өміріміз де, өміріміздің соңы да көркем болсын. 31 сәуір күні біздің Құрандағы оқиғалар атты PDF электронды кітапшамыз шығады. Тура осы естіген оқиғаларыңыздың толық нұсқасын сол жерден оқи аласыздар. Алла баршамызға осы алған білімімізге амал етуді нәсіп етсін.